Бурабай ауданында полиция полковнигі Қайырлы Қинаятовқа арналған мемориалды тақта ашылды. Оның есімі барша ішкі істер саласының қызметкерлеріне таныс. Қызметтің барлық сатысынан өтіп қатардағы жауынгердің подполковник шеніне дейін көтерілді. Қайырлы Қинаятов 2005 жылы жол апатынан қаза болды. Жүктелген қызметіне адал болған ол заңдылық пен тәртіптің сақталуына, кадр саясатын жетілдіруге елеулі үлес қосқан. Ұйымдастырушылар бұл шараны Қазақстан полиция күнін мерекелеу қарсаңында ұйымдастырып отыр. Әкімшілік ғимаратта оның қызметіне деген адалдығы мен еңбексүйгіштік қасиеттерінің құрметіне мемориалдық тақта орнатқан. Сегодня особенная дата для... Қайырлы Молдахметұлы екеуміз шамамен 7 жыл жұмыс істедік. Мен аудандық полиция бастығының кадрлар жөніндегі орынбасары болдым. Осы қысқа уақыт ішінде біз жақын дос болдық. Бүгінгі іс-шараның тәрбиелік маңызы зор. 2004 жылы оның ұйымдастырушылық қабілеті мен практикалық тәжірибесін ескере отырып, Қайырлы Молдахметұлы ішкі істер департаменті бастығының кадр жұмыс жөніндегі орынбасары лауазымына тағайындалды. Оның өз ісіне деген сүйіспеншілігі, азаматтығы мен патриоттығы өскелең ұрпаққа үлгі. Оның жолын шәкірттері де жалғастыруда. Бұл біздің бөлім үшін маңызды оқиға болып табылады. Кезінде жетекші басшы болған, 8 жыл атқарған қызметті осы бөлімде. И бұл кісі жайлы көп нәрсені білеміз, естігеміз. Біздің зейнеткерлерде осы кісі жайлы көп оқиғалар туралы айтады. Салтанатты шараға облыстық полиция департаментінің бастығы Думантаев, аудан әкімі Әсет Мұздыбаев, Қайырлы Қиянатовтың туыстары, сондай-ақ ішкі істер органдарының жеке құрамы мен ардагерлері қатысты. Салтанат Сәрсенбайқызы, Айгерім Бегенова, Руслан Ботин, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.